Қазақстанда ескі көліктерге салынатын салықтық төлем жеңілдетілет. Қолданысына 10 жылдан асып кеткен темір тұлпарлардың берешегі кемінде 30%-ға дейін қысқартылмақ. Жаңа өзгеріс қайта пысықталған салық кодексінде көрсетілген. Құжаттағы бірқатар жаңашылдықтар бүгінгі төменгі палатаның комитет отырысында талқыланды. Жобасы осымен сан мәрте өзгерген жаңа салық кодексінің өзгешелігі қандай? Мәжіліс жиынына қатысып келген әріптесім айтады. Жаңа салық кодексінің жаңалығы көп. Ұзақ пысықталған құжатта көрсетілгенде, енді азаматтардың артық мүлкі болса, ол үшін мемлекеттік қазынаға қосымша қаржы төлейді. Артық дегенім, атыңызда құны 450 миллион теңгеден асатын жылжымайтын мүлік болса, салықтың ең жоғары мөлшерлемесін өтейсіз. Бұл қатарда бай бағландар тұтынатын қымбат ішімдік, темекі өнімдері мен қымбат теңіз кемелері бар. Жаңа салық кодексімен елімізде сән-салтанат салығы енгізіледі. Бұл байлық салығы мына мүліктер үшін салынады. Жиынтық құны 450 миллион теңгеден асатын жылжымайтын мүлік объектілері бойынша мүлік салығының жоғары мөлшерлемесі көзделген. Мұнымен қоса кедендік құны 75 миллион теңгеден асатын жеңіл автомобильдерге акцизбен қосымша салық салу қарастырылған. Тағы бір жаңашылдық елдегі ескі көліктерге қатысты. Шығарылғанына 10 жылдан асқан автокөліктердің салығын 30%-ға қысқарту көзделіп отыр. Ал 20 жылдан асқан темір тұлпарлардың берешегі 50%-ға дейін төмендетілмек. Ауылдарды өзіңіз білесіз, 100-ден 1000 ондай транспорт қазір бар, 20 жыл бар, 25 жыл бар, ескі Жигули мен москвичтер әлгінгі дейін жүр, көбі халық онымен такси мініп табыс табып жүр. Сондықтан бұл салық салған кезде базасын қарайды, құнына байланысты, бұның жылына байланысты. Сондықтан біз осы ескі машиналар бойынша төмендетілген салықты алатын боламыз. Көбі мысалы сынып тұр, бірақ әлгі регистрацияны алынған жоқ тіркеуден. Енді жыл сайын там 10 мыңнан келіп тұрса, істемейтін машинеге ол қиын ғой, ауыртпашылық дейді. Бұл ауыл тұрғындарының өтініштері болып келгендіктен. Жаңа салық кодексінде зейнетақы қорынан төленетін төлемдерді жеке табыс салығынан босату туралы нормада өзгерген. Жалпы ұзақ талқыға түскен құжат бүгінде мәжілісмендердің ойынан шықпады. Бірнеше депутат әлі де болса толықтырулар қажет екенін алға тартты. Қамшет Мұхамеджан, Нұрлан Өтегенов, Алматы телеарнасы, Астана.